Қымбат көрермендер, сіздермен бірге Таңнұр ақпарат саз бағдарламасы, біздің қонақжай студиямызға қонақтарымыз келіп жайғасты, таныстыруға рұқсат. Шымкент мемлекеттік зоологиялық саябағының аквариум бөлімінің меңгерушісі Бағдат Әмзебек және де Шымкент мемлекеттік зоологиялық саябағының экскурсоводы Бақыт Оразбаева. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Таңғы көңіл күй қалай? Өте тамаша. Жалпы бізде демалыс болды. Ал сіздер демалдыңыздар ма? Жоқ, біз демалған жоқ. Біз өйткені біздің Шымкент мемлекеттік зоологиялық саябағы қалада ең бір әсем нелердің бірі ғой, мекемелердің. Сол үшін бізге қала қонақтары бізге келіп тұрады, одан біз оларға қызмет жасаймыз. Сол үшін біз ешқандай да демалыс болған жоқ бізде. Біз демалғанда біз керісінше сіздерді күтеміз десеңізші. Иә. Тамаша, керемет. Өзі өте бір өте балалық шақтан өзімде бір қалып кеткен. Мынау мереке болса, біз ата-аналарымызбен, жаңағы үлкендегі үйдегілермен бірге зообаққа барамыз. Көбісінде солай ғой өзі шынында да. Шынымен де құрметтеймін, істеріңізге сәттілік деймін. Енді соңғы жаңалықтар қалай өзі зообақта? Барсаңызға қайырлы күн, тағы да жаңағы өткен Наурыз мейрамымен барша қазақстандықтарды, Шымкент қаласының тұрғындарын құттықтаймын шын жүректен. Жаңағы барша мұсылмандардың мерекесі Рамазан құтты болсын, ұстаған оразалар қабыл болсын. Енді барлығымыз білетіндей жыл сайын қазір дәстүрге айналды бізде. Наурыз мерекесі 10 күндік жыл сайын тойланып, арнайы бір керемет 10 күн той, мейрам болып жатады. Жаңағы қазіргі уақытта 10 күн мейрамда қаланың тұрғындары демалыста, жаңағы біздің мәдени ошақтарды, менмін деген Шымкенттің келбетті мекемелерін аралап, жаңағы тынығып, демалыс уақытында мейрамдап тойлатады. Сондықтан бізде қазіргі уақытта мейрам күндері қауырт жұмыс болады бізде. Жаңағы жұмысшылар күшейтеміз, өйткені көптеген адамдар келеді. Олардың барлығын тәртіпте қадағалауда ұстауда үлкен жұмыс. Қазіргі таңда енді зообақта барлығы керемет. Қазір біз жануарлардың саны бойынша, түрі бойынша, көбейту бойынша жұмыстар істеп жатырмыз. Бізде жаңағы 7 бөлім меңгерушілері бар, әкімшілік бар. Барлығымыз алдағы жоспар бойынша әрекет етіп жатырмыз. Алла қаласа бұйырса жануарлардың санын, түрін одан да жыл сайын көбейту жоспарымызда бар. Енді зообақта қазіргі таңға қанша жануар бар? Енді қандай жаңа жануарлар әкелінді? Біздің зообақта қазіргі таңда аңның 300 түрі бар. 3000-ға жуық аңның басы бар. Ал аңға жаңадан әкелінген аңдарға келетін болсақ, биылғы жыл енді басталды ғой. Бізде тек альпака, 3 бас альпака алып келді. Сол. Альпака, е? Негізі 24-те осы енді басталып жатыр, ал 23-те көп деген жануарлардың түрі келді сіздерге, е? Солар таныстыра кетсеңіздер. Мен өз көзіммен кенгуруды көргем. Жаңадан енді келді деп таныстырған еді. Е, бізде былтырғы жылы 23-ші жылы сұр кенгуру келген болатын. Жаңағы бізде Израиль мемлекетінен аталғымен аналығы, яғни самка-самес алдырған болатынбыз. Қазіргі уақытта зообаққа келушілер экспозицияға шығарған болатынбыз. Қазір кез келген уақытта тамашалайды, бір 2 күннің шамасы болды. Бізде мереке күндері сыртқа шыққан болатын, күн жылып Шымкентте. Одан кейін бізде Ресей мемлекетінен, яғни Москва қаласынан бізде бегемот су сиыр алып келген болатынбыз. Қазіргі уақытта аталығы, қазір бізде өзіміздің Глория дейтін самка, барлығымыз білетін, барша шымкенттер білетін бізде су сиырымыз бар. Қазір екеуі бірге бір вольерде қазір енді күн жылып, қазір сыртқа шығару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Барлығын жұп-жұппен жинап жатыр екенсіздер ғой. Шынымен де, өзі шынында да өзі адам болсын, жануар болсын, әрқашанда жұп болып өмір сүрген жақсы ғой. Өйткені олар енді кең алқапта емес, Африка саваннасында емес, бірақ шынында да өзі сіздер өздеріңіз айта кетіңіздерші, мынау зообақ осы жұмысты гид және экскурсия отырсыздар ғой, меңгерушісіздер. Сол жерде қалай өздеріңіз сүйіп таңдадыңыздар ма, әлде бала кезден бір арман болды ма? Енді әрине біз енді ауылда өскендіктен бізде үй жануарлары болды, соларға қызығып кішкене. Одан кейін мектеп бітіргеннен кейін өзіміз сол мамандықты сүйіп таңдап оқуға түскен болатынбыз. Оқуымызды бітіріп диплом алғаннан кейін сол Шымкент мемлекеттік зоологиялық саябағына жұмысқа орналастық. Алла жазса мамыр айында, биыл 15 жыл болады екен менің жұмыс істеп келе. Иә, 2009 жылы мамыр айында жұмысқа кірген болатынмын. Содан бері менің сүйікті осы жұмысым айналды. Аңдарға сүйіспеншілікпен, қамқорлықпен қараймыз әрине. Ой, тамаша. Өз өміріңіздің 15 жылын зообаққа арнап отырсыз, байланыстырып отырсыз. Ал Бағдат, сіз
Енді жалпы барлығымызда биология болғасын, биология саласы болғасын, биология деген жаңа бір кішігірім ғана емес, ол үлкен ауқымда алып жатқан ғылым саласы да. Соның ішінде жануарлар бар, өсімдіктер бар. Енді жаныма жақын, енді оқуды 22-ші жылы аяқтадым. Сол бакалаврда, сосын сол 23-ші жылдың басынан бастап осы сабақта жұмысқа кірдім. Жас маман, иә, жас маман. Бір жылдан асты қазіргі уақытта. Шыны керек, енді барлығымыз айтып өткендей, жануарлармен енді бала кезден ауылда өскесін, жануарлармен байланысты деген түсінесің ғой, кәдімгі енді жақсы көресің, өзіңе ұнайды ол жұмыс деген. Ал қазіргі уақытта енді шынымен де енді зообақтың жануарлары ерекше жануарлар ғой енді. Үй жаңағындай ауылдағы қарағанда, бірақ кәдімгі сүйіспеншілікпен барынша жаңағындай енді биологияны жақсы көргесін, тіршілікті жақсы көргесін, сен жануарларды жалпы тірі тіршіліктің барлығын жақсы көресің да, сондықтан саған жаныңа жақын болады. Сондықтан жануарлармен жұмыс істеу, оларды түсіну, оларда кәдімгідей инстинкт дейді ғой, иә, оларда да бар кәдімгі сезім мүшелері бар, олар сезеді, жаңағы жақсы көрсең олар да біледі жаңағындай, иә. Сондықтан барынша жақсы көргендіктен осы салада жұмыс істеймін. Ұнағандықтан осы зообаққа кірдім. Алла қаласа бір жылдан асты, алла қаласа бұдан да жаңағындай қандай жақсы нәтиже көрмісің? Жақсы нәтиже көрдім. Бөлім меңгерушісі, бір жылдың ішінде бөлім меңгерушісі болудың өзі бір үлкен бір еңбек секілді. Кейде әңгіме дүкен қылып құратын шығарсыздар, иә? иә, әрине. Неге десеңіздер, мен өзім осы арнайы зообақ туралы бағдарлама жасауға сіздерге қонаққа барған болатынмын. Сөйтіп барған кезімде сол жердегі мынау мамандардың жаңағы арыстан бар, жаңағы көптеген жолбарыс бар, соларға бір кәдімгідей келсейші бері деп кәдімгідей сөйлесіп жаңағы әңгіме дүкен құрып шақырып алды. Бір кезде шықпай тұрған еді, бір кезде арыстан ғой деймін, арыстан шықпады. Бір кезде сол жердің шақырдыңыз ғой, сіз маманы шақырдыңыз да, сол жақтан кел кел деп шақырып бізге былайынан жаңағы біз алуымыз керек болды ғой, жаңағы бейнеге алуымыз керек болды, бейнеге шығарып бір өзім қуанып қалған жағдайым бар еді өзі. Өзі ал сіздер сол жердегі қай жануарды өздеріңізге бір сүйікті жануарларыңыз қайсысы? Менікі қиыр шығыстық леопард. Қиыр шығыстық. Иә, одан кейін амур жолбарысы маған өте қатты ұнайды. Енді жануарлардан бөлек қандай құстың түрлері бар, ерекше құстар бар ма? Таныстырып бізде ерекше құстар. Бізде құстар бөлімінде 95 түр құстың түрі болса, 500-ден аса құстың басы бар. Бізде барлық аңдардың бәрі, барлық құстардың бәрі ерекше деп айта аламын. Бізде ең ірісі жаңағы түйе құстар, ему құстары бізде ең ерекше әдемі көрінетін, бізде келген көрермендердің сүйіспеншілігіне айналған бізде тауыс құсы. Ол құйрығын жайған кезде сондай бір әдемі болып көрінгендіктен көрермендердің бәрін көз айымына айналған. Және де қырғауылдың түр-түрі бар бізде, айта кететін болсақ. Бізде алтын түсті қырғауыл бар, лимон түстестер бар, жаңа патшалық қырғауыл, тағы да басқа құстардың қырғауылдарының түрлері өте көп. Сол? Өте тамаша, керемет. Және де енді бір байқағаным, ол жерде әр жануардың өз аты бар екен, сол көп емес, бір таныстырып өтсеңіздер, мысалға осы-осы деп кішкене таныстыра кетсеңіздер, көрермендер де біліп жүретін барған кезінде, бұл жаңағы кім ғой деп. Енді бізге жаңағыдай енді жыл сайын жаңа жануарлар келеді, жаңағыдай жаңа төлдер аламыз. Бізде жаңағыдай әр сондай жаңа жануар келсе, төл келсе, біз әлеуметтік желіге парақшамызға шығарамыз, жаңағыдай инста парақшамызға. Осындай Шымкент қаласының тұрғындары немесе барша қазақстандықтар болса, өздерінің атауларын, есімдерін ұсына алады жануарларға. Әлеуметтік желіге тастайсыздар, иә? Тастаймыз. Ұсыныс тастайсыздар, осы болайын деп жатыр, сөйтіп жаңағы төменде комментарийлер, пікірлер жалпы иә. Нақтырақ кетсем, мысалы бізде былтырғы жылы 28 қазан күні бізде 3 арыстан дүниеге келді, жаңағыдай Симба және Тану жұптарынан. Сол уақытта біз әлеуметтік желіге салған болатынбыз, жаңағы өздеріңіз, әріптестеріңіз, өздеріңіз де жаңағы телевидениеға барша жарияладық. Осылай конкурс, енді кішігірім конкурс сияқты, енді атауларын өздері жанына жақын ұсынады. Сондықтан біз 2000-ға жуық үшеуінің есімдерін ұсыныс түсті, 2000-ға жуық. Солардың барлығынан жаңағы бізде енді тек бір екі адам таңдамайды, жаңағы әкімшілік бар, зообақтың әкімшілігі бар, барлығын саралап жаңағыдай үшеуіне атау қойдық. Мысалы кеше альпакада біздегі келген, биыл келген, оларға да солай қылдық, жаңағы әлеуметтік желіге жарияладық, жаңағы көптеген атаулар ұсынды, барлығын жаңағы саралап атауды таңдап алдық. Олардың аттары қандай альпакалардың?
Бізде альпаган өзде үш альпага келген болатын. Қазір олардың аты жаңағыдай Brown, Snow, Black деп қойдық. Қазір атауларын, иә. Black. Енді ерекшеліктеріне байланысты қойдыңыз ба? Иә, түсіне байланысты, иә. Өздерінің түсіне байланысты. Иә. Енді алдағы уақытта қандай жануарлар әкелу жоспарлануда? Қандай жоспарлар бар? Бізде жоспарда 2024-тің алла жазса, тұяқтылар бөліміне түрлі жануарлар Африкада мекен ететін жаңағы әлемнің түкпір-түкпірінен ерекше жануарларды әкелу жоспарда бар. Құстың түрлерінен, маймылдың түрлерінен, жұптар жоқтардан жұп алу, бізде зообақта Қазақстанда жоқ жануарларды жаңа Африка еліне мекен ететін аңдарды алып келу жоспарда бар. Керемет. Өзі жануарлар да ерке жануарлар да бар емес пе, иә? Ерке арнайы күтімді талап ететін. Сол жалпы жануарлардың күтімі туралы айта кетсеңіздер, мысалға. Жануарлардың күтімі жаңағыдай әр айтқан сияқты біздегі жалпы жұмыс күнін кішігірім сипаттайтын болсақ, жаңа бізде әр күннің, аптаның, айдың, жылдың жоспары бар, жұмысшылардың әрқайсының меңгерушілері бар, күнделікті жеті бөлім бар, әрқайсының өзінің жеке жануарлары, әрқайсының жаңа жұмыскерлерінің арнайы өзінің бөлімі бар ғой, яғни олар күнделікті келген уақытта оларға тазалық жұмыстары, кейбіреулер жаңағыдай әрқайсысы жеке-жеке күтім ғой, әр түрді мысалы өзінің табиғаты бойынша соған қарай әрекет жасаймыз ғой. Мысалы қандай десем болады, жануарлардың ерекшеліктеріне байланысты біз күтім жасаймыз. Мысалы жаңағыдай тұяқтылар бар бізде, жыртқышаңдар бар, құстар бар, балықтар бар, жаңа айтып өткендей олардың барлығына жаңағы жоспар бойынша, рацион бойынша, кейбіреуінің жаңағы сыртқа шығаратын уақыты арнайы уақыты болады, мысалы күнделікті далада немесе іште, сол сияқты. Одан кейін бізде жаңағыдай жазға ауысым, қыстық ауысым деген бар, қыстық полер, яғни жаңа Африкада өмір сүретін жануарлардың барлығын біз қыс уақытында ішкі вольерге ұстаймыз, одан кейін күн жылыған уақытта шығарамыз деген сияқты. Сондай ерекшеліктер бар күтім бойынша жалпы. Енді жаз мезгілінде алдағы уақытта аптап ыстық болады, сол кезде жануарларды күннен, жалпы ыстықтан қалай қорғану, қандай шаралар қолданады? Былтырғы жылы енді өзім жұмыста жүремін де, енді көзіммен көрген екен, бізде жаңағыдай күнделікті, енді Шымкенттің ыстығын білесіздер ғой, кәдімгі Африкадан кем емес деп. Сол сияқты кәдімгі ыстық болады, соған байланысты бізде жұмысшылар жаңағыдай әр белгілі бір уақыт бойынша жаңағыдай суды, жаңағы колонкада суды ауыстырып тұрады, одан кейін жаңағыдай су шашып вольердің аумақтарына күнделікті. Одан кейін былтырғы жылы біз кейбір жануарларға жеуге мүмкіндігі бар жануарларға балмұздақ берген болатынбыз. Жаңағыдай примат бөліміне, жаңағыдай жыртқыштар бөліміндегі жануарларға балмұздақ берген болатынбыз, кәдімгідей сергіп. Одан кейін сол күнде сол жұмыстар, жаңағы кейбір жануарлар да бізде ішкі вольер мен сыртқы вольер бірге орналасқанда, ішкі вольерде біз контейнер қойып қойғанбыз іште, соның бәрін бір қалыпты. Егер де жануарлар жаңағыдай сыртта жүріп сақтаған болса, өзінің ішке емін еркін кіріп жаңа сақында болуға мүмкіндік бар жануарлар. Сол бойынша әрекеттер жасаймыз енді жазғы уақытта. Енді көпшілігі төзімді ғой, енді сіздер де алып келген кезде әрі есептейсіздер ғой, жалпы айтқанда климатқа, иә, климаттың, иә, барлығын, иә, керемет. Енді біз құстар туралы айттық, жануарлар туралы айттық, енді одан бөлек ол жерде балықтардың да түрлері өте көп қой, иә. Ал сол балықтар туралы айта кетсеңіздер. Қазіргі уақытта бізде аквариум бөлімінде 92 балықтың түрі бар, 1192 балықтың саны бар. Яғни бізде ерекше жаңағыдай атап айтатын болсақ, бізде скатты өздеріңіз білетіндей біздегі, одан кейін ең үлкен балықтар акулисон бар бізде, одан кейін алтын балықтар біздегі, қара паку бар бізде, одан кейін сол бойынша балықтар бойынша тағы бір жақсы жаңалығымыз бар біздегі, өздеріңіз білетіндей бізде жасанды көл бар ғой біздің зообақ аумағында. Шымкент қаласының тұрғындары, қонақтары білетіндей сол көлде қазір абаттандыру жұмыстары жасалып жатыр. Бұйырса жаңағыдай сол жерге өзіміздің балықтарды шығарсақ деген ой бар. Әдемі болып жаңа түрлі түсті балықтар болып біздегі тұқы балығын шығару ойда бар. Яғни мынау зообақтың мынау солтүстік, яғни сол жағында орналасқан көлге былайынан жаңағы арнайы шығарып жібересіздер ғой? Иә, сол көлге жібереміз. Жаңағыдай келген зообаққа келушілер сол жерде тамашалады да түрлі балықтарды өздері. Қазір енді шыны керек сәнге айналды ғой көбінесе, жаңағыдай мекемелерде немесе жеке
тұрғын үйлерде аумағына жаңа пруд дейді біздегі, жаңа кішігірім суағар істеп балықтарды сондай мәдениет келе жатыр ғой Қазақстанға. Сондықтан соған байланысты. Өзі негізінен әлеуметтік желіден және мынау интернетте ғаламтордан оқығаным бар. Көбінесе өзі аквариум дейміз көп деген өзі кинофильмдерден де тамашалаймыз көп деген жерлерге барғанда аквариум бекерме қоймайды екен. Ол жалпы терапия дейміз ғой. Сол терапияның бір бөлігі екен. Тыныштандыратын жалпы айтқанда адамның миын сергітетін деп те айтып жатады ғой. Иә, дәл өзі. Ал өздеріңіз күнде көріп, күнде терапия алатын шығарсыздар. Енді күнде көрмесек те арасында тексеріп, жаңағы бақылау жүргізіп тұрамыз. Сол кездерде көріп, бір 10-15 минуттай қарап тұрсаң, кәдімгідей миың тынығып. Басқаша, иә? Иә. Енді Бағдат, маған сипаттап беріңізші, бүгін таңертең жұмысты қалай бастайсыздар? Бір күніңізді былайынан таңнан кешке дейін қысқаша түрде айтсаңыз. Ең бірінші бізде күндізгі уақыт 9-дан кешкі сағат 6-қа дейін бізде жұмыс уақыты басталады. Жалпы жұмыс уақытын 9-да келеміз. Жаңағыдай әрқайсымыз өзіміздің белгілеу қағазымыз бар, соған қол қойып жұмысымызды бастаймыз. Яғни күнделікті. Одан кейін ең біріншіден біз барлық жаңағыдай біздегі әрқайсымыз бөлім бойынша бізде атқот жасап шығамыз. Атқот жаңағыдай тексеріп барлығы жақсы ма, барлығын бір ауыздан тексеріп шығамыз. Одан кейін біздегі тазалық жұмыстары, вольердің аумағын немесе жаңа бізде аквариум болса аквариумдерді барлығын реттеп тазалау жұмыстары жүргізіледі. Одан кейін жаңа бізде рацион, корм беріледі жаңа әрқайсының балықтарына жеке рацион бойынша. Сол бойынша соның бәрін жұмысшылармен бірге қадағалап барлығын қалай болып жатыр, олардың жаңағыдай азықтану бойынша ешқандай мәселелер болып жатқан жоқ па, иә біреуі мысалы кішкене ауырып қалуы мүмкін немесе басқа да жаңағы қалай айтсам болады көбейіп жатуы мүмкін деген сияқты соның бәрін бақылау жұмыстарын жүргізіп жүргіземіз. Одан кейін жаңағыдай тағы да бізде өзіміздің жоспарлар, жеке жұмыстар мысалы күнделікті әр бөлімнің жоспары болады, сол бойынша әрекеттер жасаймыз. Яғни біз қалай көбейте аламыз немесе қалай айтсам болады басқа да өзіміздің жаңа вольерме ұсыныстарымызды барлығын жіктеп енді реттеп ұсыныс жібереміз, сол бойынша жұмыстар жүргіземіз. Одан кейін бізде кітап күні деген бар, сол уақытта біздегі кәдімгі бөлім меңгерушілері бар, барлығымыз бір күнді арнап қойғанбыз. Жаңағыдай енді білімді арттыру үшін, ғылыммен айналысқасын, жаңағыдай тереңірек түсіну үшін әр бөліме жұмыс істеп жатқаны үшін білімді арттыру бойынша кітап күнін оқығанбыз. Соған кітап оқимыз бір күнді арнап. Одан кейін сол әбеттен кейін тағы да бақылау жұмыстары бар. Кітап күні деп атап өттіңіз ғой, сол кітап күні қанша рет өткізеді жалпы, қанша уақыттан бері өткізіліп келеді, соған тоқталыңызшы. Қазір осы 24 жылдан бастап біздегі сейсенбі күні бір күнді кітап күніне арнағанбыз. Яғни сол уақытта әркім өзінің жаңағыдай ғылыми, яғни тек қана біз қарапайым таңдық кітаптар емес, ғылыми кітаптарды оқуға дәл бүгін ғой. Сейсенбі күні ғой. Иә, дәл спотсыз келіп отырмыз. Бір сағат уақытымызда. Иә, тамаша, керемет. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Шынында да өте керек жандарсыздар. Енді сіздерден осы бүгінгі бізді көріп тамашалап отырған көрермендерге Наурыз мерекесі құттықтап жіберсеңіздер болады. Арнайы таңғы тілектеріңізді айтсаңыздар болады. Иә, рахмет бізді шақырғандарыңызға. Қала тұрғындарын Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Біздің мұсылман елінің, қазақтың керемет мерекесі ғой. Мына Рамазан айымен құттықтаймын. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Тек жақсылық болсын. Рахмет. Бақыт сіздендік болсын. Барша енді жаңағыдай Шымкент қаласының тұрғындарын, қала қонақтарын осына жаңағыдай Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Жаңа әр шаңырақта тек жақсылық болсын деп, молшылық болсын деп, береке болсын деп шын жүректен тілейміз. Баршамызды жаңағыдай баршаңызға тағы да ұстаған ораларыңыз қабыл болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегіміз келеді. Баршаңызды өзіміздің Шымкенттің ең көрікті жерлерінің бірі Шымкент мемлекеттік зоо саябағында барша күтеміз енді сіздерді. Шақырамыз. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Наурыз мерекесі сіздерге де құтты болсын. Келушілеріңіз көп болсын. Бүлдіршіндеріміз қуанып сіздерге барып жүре берсін. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Шымкент зоологиялық зообағының экскурсовод мамандары, меңгерушілері. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды әсеменмен жалғаймыз.